Жаудан да, даудан да қорықпаған қазақ едім. Қорқынышым көбейіп жүр. Балаларын бесікке бөлемеген елден қорқам. Немересіне ертегі айтып беретін әжелердің азаюынан қорқам. Дәмді, дәстүрді сыйламайтын ұрпақтан қорқам. Қайта-қайта айтылған насихаттан жалықпа. Өйткені жай шегені қағу үшін де бірнеше мәрте ұру керек. Бұл өмір жылжыған күш, баяу ғана. Әр секунд әркім үшін аялдама. Қызығы сіз түсетін соңғы бекет, білмейсіз алыстама, таяудама. Өзіңді басқаларға әдемі көрсету үшін қатты тырысып, артық тыраштанудың қажеті жоқ. Себебі бізді танымайтындар үшін бәріміз бірдейміз. Жақтырмайтындар үшін жасанды болып көрінеміз. Танитындар үшін бұрыннан жақсы адамбыз. Жақсы көретін жақындар үшін онсыз да кереметпіз. Біз актермыз, өмір кино тым қысқа. Кім саудагер, кім суретші, кім ұста. Бәрімізде басты рөлде ойнаймыз. Бөлек емес, бір кадрда, бір тоста. Қайта келіп, қайта түсу жоқ енді. Монтаждауға келмейді ғой өткенді. Сценарийін өзің жазып тастадың. Өзге емес, өзіңе айт өкпеңді. Кейбір кино аяқталар басында. Кейбір кино созылады ғасырға. Ең соңында бас актердің есімі жазылады бас әріппен тасында. Егер біреудің бойынан бір кемшілік іздесең, сен оны міндетті түрде табасың. Өйткені ниетің сондай еді. Ал егер оның бойынан қандай да бір жақсылық іздесең, жақсылықты да табасың. Себебі ол да сенің ниетіңнен. Адамдар бір-біріне тек жақсы ниетпен қараса, айналадағы адамдардың бәрі жақсы көрінер еді. Сондықтан әр адамға жақсы ниетпен қарайық. Ғұмырыңның қалған бөлігін дұрыс өткізу саған берілген теңдессіз олжа. Мұны іске асырсаң, өткен ғұмырыңда жасағандарыңды Алла кешіреді. Ең қайырлы, араласуға лайықты адам, оны көрген кезде Алла есіңізге түседі. Оның сөзі амалдарыңызды арттырады. Оның ісі тақуалығыңызды арттырып, ақыретті есіңізге түсіретін адам. Құлшылықты тіршілікке байласаңыз, екеуі де қаза болады. Тіршілікті құлшылыққа байласаңыз, екеуі де таза болады. Саған бұйырған нәрсе екі таудан ары жатса да қолыңа тиеді. Саған бұйырмаған нәрсе қол созым жерде тұрса да сенікі болмайды. Егер де адамдар сізді тек істері түскен кезде ғана іздесе, көңіл күйіңізді түсірмеңіз, қайта қуаныңыз. Себебі сіз шам сияқтысыз. Олардың өмірлерін қараңғылық басқанда сізге қарай ұмтылады. Қамшының сабындай бес күнде, алданба ғажайып кескінге. Сенуге болады өзіңе, сенуге болмайды ешкімге. Біреулер ісіңе құмартып, біреулер жатады мін артып. Орынсыз өтірік мақтаудан, орынды айтылған сын артық. Ақкөңіл адал дос қайдасың, ескертіп қоятын айласын. Жалықтым жасанды жандардан, ойлайтын басының пайдасын. Ақыр заман жастары, қосылмас ешбір бастары, біріне бірі қастыққа, қойнына тыққан тастары. Саудасы ар мен иманы, қайрат жоқ бойын тыйғалы. Еңбекпен етті ауыртпай, құр тілменен жиғаны. Пендені құтқаратын үш нәрсе: оңашада да, жарияда да Алладан қорқу. Кедейлікте де, байлықта да жақсы ниетте болу. Разылықта да, ашула да әділ болу. Тіршілікте не жетеді көргенге, тек өмірім өтпесе екен шерменде. Не жыны бар бақыт мені көргенде, кетеді үркіп, енді жете бергенде. Нәпсің сені күнәлі іске итеріп тұрған кезде, үш нәрсені есіңе ал. Бірінші, Алла көріп тұр. Екінші, періштелер жазып тұр. Үшінші, қабір азабы бар. Түрлі адамдар түрліше күн көреді. Біреулер су, біреулер у береді. Сен өмірге келіп те үлгермейсің. Біреу сені жамандап үлгереді. Үш мейман хабарсыз келеді. Ырзық, жазмыш, өлім. Уа Раббым, ырзығымызды адал, жазмышымызды көркем, өлімімізді иманды ет. Мінез құлқың жақсы болса, дұшпанның да саған дұшпан болғанына іштей ұялады.
Тәкаппарлығың басыңнан асқанда, Алла шалқаңнан түсіретінін ұмытпа. Жаны төмен адам мұрнын аспанға көтереді. Ол жанымен жете алмаған жерге мұрнымен талпынады. Ашуыңды сабырыңмен жең, жамандығыңды жақсылығыңмен жең, кедейлігіңді жомарттығыңмен жең, өтірікті шындықпен жең. Ашуды жұтыңыздар. Алланың назарында ішілген су, желінген ас емес, жұтылған ашу сүйкімді. Шынайы бол, мықты болып көрінуге тырыспа. Мықты болсам, бәрін жеңемін деп ойлайсың. Ал кейде әлсіздік күшті болуы мүмкін. Тек шынайы бол. Жылағың келсе жыла, сезіміңді ұстама. Өзіңнің кім екеніңді ұмытпа. Сен ешкімнен төмен де, кем де емессің. Ешкім сенен жоғары да, артық та емес. Құрметті менің тыңдармандарым, видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.